Сәлем, достар! Бүгін сіздермен мен, Ера. Ал бүгін біз осы Five Nights at Freddy's деген ойын ойнайтын боламыз. Ал ондай болса, кеттік. Бүгін біз болса сол Five Nights at Freddy's деген ойынның төртінші түніне кететін боламыз. Төртінші мен бесінші түнді өтетін боламыз. Ондай болса, кеттік. Сәлем, сәлем. Ей, сен, төртінші күн мен сенің қолыңнан келетінін білдім. Ух, жарайды. Тыңдаңыз, ертең хабар жіберуге болмайтын шығармын. Мен бүгін жаман түн болды. Сізге жаман хабарларын жазып алғанына қуаныштымын. Ей, маған жақсылық жаса. Артқы белдемеге кесімдерді бірін тексере аласыз ба? Біреу тексергенше шыдауға тырысамын. Мүмкін, бәрі болады, жаман емес. Мен әрқашанда бұл бастардың ішінде не бар деп ойлайтынмын. Артта білесің бе? О, жоқ. Айтпақшы, алдыңғы видео айтқандай, мен айтып едім ғой сіздерге. Phone Guy өзі бізді өліп қалады деп ойлап, өзі өледі деп. Еще ана Phone Guy ишак бізді өліп қалады деп ойлайды. О, черт. Ол өзі өлейін деп. Сол айтқаным болды. Ол Фредди жеп қойды. Бағана біз естігенше Фредди алды да оны жеп қойды. Бізде уже 75%. Бұл слишком көп. Слишком көп алып кетті уже бірінші сағатта. Сондықтан эконом жасау керек полный. Кетші. Кет десе кете алатын оқиға жақсы. Тексеріп алайық бір рет. Бір екі рет ше. Өйткені алдындағындай жабылып қалмай. Өліп қалмайық. Ал кет. Кет ары. Сені ешкім шақырған жоқ. Ана жақта Фредди күліп отыр, отырып. Күлме. Күлме, досқа келер басқа. Сондықтан келеді басыңа осындай отырып. Мына жақта Чика келе тұр. Мына осы тұр. Мә, ишак, сен саған тағы да құртатын болдым ғой зарядкамның бәрін. А, Фредди кухняда жүр екен ғой, ештеңе етпейді. Бізде уже 3 сағат. Менде 40% зарядка. Үлгереміз ба? Нормально ма? Жете ма? Ой. Әлі бізде 3 сағат бар. 3 сағат. Ё-моё, жетпейді ана. На. Кетші. Сен ешкім шақырмайды осы бар ғой. Ишак, мынау Фокси қозғалып отыр тоже. Кетші. Бонни. Әшейінде кетуші едің ғой, кетіп қалшы бірақ. Көзіме көрінбеші. Айтпақшы, біз зауытты Фреддиді көрген жоқпыз бар ғой. Оны қашан көреміз? Негізі олар бір кәдімгідей бір шанспен түседі. Ведь жай түсе салмайды. Оны көп рет ойнау керек. Сол рет түседі. Мысалы, ана алдында бізге шықты ғой. Ана Фредди бұзылып қалған сияқты ше. Ағзы ашылып дейді. Өйтіп болып шықпайды. Мен сіздерге потом көрсетемін. Алтыншы күнді, алтыншы түнді бітірген кезде ше. Так, бір сағат қалды. 18% жетеді деп ойлаймын мен. Жету керек негізі. Ей, ишак. Мал. Кетші. Сен ешкім шақырған жоқ. Бәле. Міне, жүгіріп барады ишак бас. Таң, таң. Кетіп қалды ана вообще. Так, Фредди келуі мүмкін. Мә, ишак бас, Фредди келіп алды. Екеуіне қарау керек енді. Мә, мау. Ё-моё. А, міне, Чико. Мынау мал келеді мына жақтан. Келді ана. Кет. Ё-моё, слишком энергияны көп кетіріп жатырмын. Маған эконом вообще жасап отқан. Мал, кет. Қозғалшы, Бонни, ё-моё. Бір орында тұра береді екен. Қозғалсай кішкене. Роботсың ғой, саған қозғалу керек. Ана әйтпесе майларың ақпай қалады. Сосын жүре алмай қалсаң, қатып қалады майларың. А Фокси болса, тұра берсін бір орында. Фокси мен Фредди. Керек жоқ ол маған екеуі де. Золотой Фредди келсін ол. 4 сағат болды. Әлі 2 сағат қалды. Бізде осы 10%. 1 сағат қалды, 10%. Ё-моё. Негізі нетуге болады? Успеть етуге болады негізі. Бірақ бағанағыдай болып қалмау керек ше. Бағанағыдай Бонни жеп қоймау керек. Жеп қойса, Бонни нечестно ғой. Енді көп адам келіп қалды слишком. Ой, көп робот келіп қалды ма? Слишком көп робот. Нөл. Анан қарады. Нөл. Өшеді қазір. Все. Там та дам там та дам та да дам. Ой, ё-моё. Ой, ё-моё. Ой, ё-моё. Ой, мал екенсің бар ғой. Мына болмады бағанағы ше. Соңында 1-2 секунд шыдай салсақ болады ғой сол Фреддині. Еще болсын. Сразу атаковать еткен емес. Күте тұрса, өліп кете ма? Кейін екеуі де келді бізге. Алып кетті. Мағыз Бонни шығып қалды ма деп қорықтым. Так, 3 сағат бізде уже примерно 50%, но примерно нар жағында төртеуі жетпей тұр. Нормально деп ойлаймын. Фокси әлі шыққан жоқ, чуть-чуть даже қараған да жоқ. Так, кім жақындады? Так, Бонни жақындады. Ал, кет. Так. Мау, ё-моё! Е, наконец-то! Ё-моё! Екеуі де болды ғой, Фредди мен ана Фокси екеуі. Ё-моё, 5-ке әрең жеттік қой. Ой, ё-моё. Не деп кетті мынау? Мынау Фредди ғой сөйлеген. Фреддидің даусы. Ана фонға жеп сөйлеп отыр ғой. Мал, жап! Жап! Мә, болмайды ғой енді. Жапшы. Жоқ. Ё-моё! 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 Пожалуйста, өлтірмеші, Фредди. Өлтірмеші, пожалуйста, басын жарайын, өлтірмеші. Бір-ақ сағат қой. Бір 5 минут күте тұршы. Ё-моё! Қайтарып өтпеймін мен бұны, ё-моё. Фредди, пожалуйста. Сұмырай! Мал екенсің бар қойшы. Бетіңе айтайын, мал екенсің. Осы қара фоннан кейін видео өте жаман жазылған. Ол жердегі микрофонның дауысы дұрыс шықпай қалыпты. Және де ойынның видеосы өте жаман түсірілген. Ол видеоның ондай болған себебі осы келесі видеода көрсетіледі. Сол видеода кейбір жерлерінде дауысы өте қатты шығады, кейбір жерінде өте басылып қалады. Сондықтан сіздерге мұқият болғандарыңызды қалаймын. Себебі звук болса, төбеге не астыға түсіп тұрады. Тыңдағандарыңызға рахмет. Ал біз кеттік. Короче, мен ше шаршап кеттім бар ғой, Фреддиді ойнап. Сондықтан мен мына Фреддидің, Five Nights at Freddy'дің звонкасын өшіріп алдым. Иә, енді менен түнде маған өтірік өттім, бірақ мен өттім. Мен уже көп өттім да, сол бесінші түнде, төртінші, бесінші түнде өттім да, бірақ өте алмай қойдым. Сондықтан мен шаршап кеттім да, осы өшіріп алдым. Сол енді қазір сонымен өтеді. Енді ол жаман, жаман ғой, өйткені өте қатты қорқынышты ма, оңайырақ болады да, бірақ маған да кішкене видео түсіру керек да. Сондықтан өтіп. Так, бірінші мына жерде Unlimited Power деп тұр да, ол біздің процентіміз вообще түспейді. Ал Fast Night деген ол түн тезірек өтеді деген сөз, сол кезде тезірек уақыттар өтеді деген. Radar Map деген ол бізде аниматрониктер қайда тұр, солар көрсетеді. Мен сол соларды қосып қоямын, соларды қосып қоямын. Ал алтыншы түнде болса, мен оны Fast Night дегенді қоспаймын. И потом, значит, Фредди плюшевый, Фредди плюшес, Фреддидің ойыншығы дейді, плюшевый, бүйтіп мягкий игрушкасы. Сенің орындығыңда тұрады дейді. Мынау да тоже сол, мынау да тоже сол, просто тұрады бұлар, просто қарап енді ойыншық, просто қарап тұрады. Осыларды алдым, короче. Енді қазір біз бесінші түнде өтетін боламыз. Так, міне, мынандай мынау төртеу тұрады: Фредди, Бонни, Чика, Фокси. Осы төртеу тұрады, кетпейді, просто қарап отырады. Ал Radar Map деген ол мына бізде көрсетіп тұрады аниматрониктер қайда тұр. И міне, не, бірақ мен оны дұрыстап қолданамын. Бүйтіп мен камераға қарап отыра беремін спокойно ше. Сосын барып мына жерде, мысалы, мына жерге келіп қалса аниматроник, уже мен есік жабамын бүйтіп ше. Есік жабамын, просто өте не бүйтіп отыра беремін. Мен просто тура қасыма келген кезде ғана жауап тұрамын. Мысалы, мына жерде болады. Если мына екі б және төрт б камералар келсе болса, келсе, мен есікті солай жабамын. Екі жағы, екі жағы. Мына жерде, ура, наконец-то, ебой, наконец-то осы бесінші түнде, ё. Айтпақшыдай, мен мына звонкада, о, міне, хорошая работа, славный малый, увидимся на следующей неделе. Жақсы жұмыс дейді, жақсы жұмыс істедің. Сен жақсы жұмыс істедің, келесі аптада көрісеміз дейді. Сен өте жақсы жұмысшысың дейді да. И потом бізге 320 доллар берді, и потом бір нәрсе. Так, міне, уже сағат 5 болды, екі жағым уже келіп алды уже. Айтпақшы, мына жерде нормально өттім бағана, нормально өттім. Ата ештеңе сөз қолданбай, есік жауып тұрмай, қасыма келген кезде жауып. Yes, наконец-то өттік, наконец-то бітірдік. Yes, yes, yes! Good job, хороший рад сам за это все. Короче, сен жақсы жұмыс істедің, сен күшті баласың, сен сверхурочный берді, сен айдың жұмысшысың. Короче, жұмыс істедің айда, 120 доллар берді. Енді бізде мощный Custom Night бар. Custom Night'та, айтпақшы, Міне, 0-ден 2-ге қойсаң, ол оңай болады, 3-тен 6-ға қойсаң, ол орташа, бір 7-ден 12-ге қойсаң, ол қиын, 13-тен 20-ға қойсаң, ол вообще қиын. Енді біз бүйтеміз: 1800, бағана айтты ғой, Фонга айтты ғой бізге, айтты ғой қаншаншы жыл болғанша. Міне, 1887. Ана укус 87 деген болды ғой, укус, тістеу, тістеу 87 болды ғой, осы ғой. Так, міне, қайтарып көрейік: 1987. Есть, наконец-то, ё, осы ғой. Бұл кәдімгі пасхалка, өйткені 1987 жылы осы не болды, тістеу болды да, содан кейін осыны қойып қойған ғой. Мен сіздерге айтып беремін потом. Мен осы жерде, мына осы ойында бәрі пасхалка. Ну, пока что осымен біз видеоны аяқтаймыз. Если сендерге сіздерге, сендерге осы видео өте қатты ұнаса, комментарий, лайк басып, лайк, комментарий жазып, лайк басып және каналға подписка жасап кетіңіздер. Ал сіздермен болған мен, Ера. Қош, сау болыңыздар.